Ассалаумалейкумдер. Енді келесі видеомыз біздерде мына жерде приписно-охотничье хозяйство Родниковское дейді. Родниковский ол мына Родник деген ауыл бар. Сол Родниковка ауылының атына жасалған приписно-охотничье хозяйство, солардың атына Родниковский деп айтылады. Так, бұл жаққа қалай жетуге болады? Біздер мына кирпичный мосттан шыққаннан кейін Ақжарға баратқан жағдайымызда мына жерде солға бұрылып кетеміз. Солға бұрылып кетіп, мына жерде северный объезд деген бар. Сол северный объездің қасында абай болыңыздар, өтіп кеткен жағдайда мына жерде камера тұрады. Камера стоп линия тұрады. Осы арада тоқтап, сосын барып жүріп, екі жағыңызды қарап өтіп кетесіз. Родниковке баратын жол. Родниковкаден Студенческийге баратын жол бар мына жерде. Мына жерде Андреевка деген жері бар. Андреевка деген, сосын Шевченко деген жерлері бар. Сол жерлерге баруға болады Родниковкаден. Сосын мына Студенческийден грейдерланған жол. Грейдер дейді, насып жоқ, ешқандай асфальтталынбаған жолдар бар. Байтұрсайға бар, мына жерде Мартөкке бар. Мартөктен шығасыз да, мына жерлерге баруға болады. Грейдер жолмен баруға болады. Айсте мына Родниковкеге шейін келсеңіз, асфальтталынған жол, армен қарата қазақы жолдар. Грейдер жолдар да бар, но олар мына жерде хозяйстволарға нелерге барады. Біздің мынау личный данныйымыз өзіміздің, Ақтөбе охота, мынау біздің номеріміз, мына YouTube каналымыз. Сұрақтарыңыз болса, қоя беріңіздеріңізге болады. Біздің визиткіміз аң шаруашылық, балықшы, аңшы балықшыларға қармағымыз, палаткамыз, қайығымыз бәрі бар. Осынан келіп алып кетуіңізге болады. Так, бұл жерден енді басталатын, қалай басталатын? Ақтөбеден шығамыз да, мына Мартөкке баратын жол. Мына жерде жолда мына қара сызық, бұл деген темір жолдың жолы. Мына жерде мына оранжевый тұр, оранжевый ол тас жол. Қорайльдан шыққаннан кейін міне территория басталады. Родниковканың территориясы, приписно-охотничье хозяйство Родниковское. Мына Мартөкке баратқан жағдайда оң жақ бетіңіз полностью мына Родниковканың территориясы. Қорайльдан шығасыз, мына Қаратоғайға келесіз, Қаратоғайдан мына Мартөкке келесіз, мына оң жақ беті полностью Родниковканың хозяйствосы. Мына Яйсанға келесіз, Яйсаннан пограничный зона басталады. Айтайын дегенім, мына территорияға аңшылыққа неге шыққан кезде қалтаңызда постоянно удостоверение, я болмаса нағыни паспорт болған дұрыс, потому что пограничный зона болғасын, бұл жерде постоянно тексеріледі. Пограничниктер жүреді, құжаттарыңыз тексереді, документтеріңіз тексереді, бәрі тексереді. Мына жерде көп адамдар жүреді, пограничный зона болғасын, абай болыңыздар. Енді армен қарата, мына Жайсаннан армен қарата Россияның границасы. Өтіп кетпейсіздер, ол жерде колючий проволока болады, яғни болмаса стойкілер, столбтары болады. Россия, Қазақстан деген столбтары болады. Бұлардың бәрі, границаның бәрі қырдың үстімен салынған. Қырдың биіктігі бұл жерде мына над уровнем моря дейді ғой, над уровнем 398, 387, мына жерде вот. Мыналардың бәрі, номерлердің бәрі, ол биіктіктер, биік жерлерді айтады, таудың қырдың үстілерін айтады. 347, 338, 250, бұлар сайдналдайлары, төмен қарата ең сайдналдайлар. Ең үлкен жер бұл жерде 400-ден жоғары болу керек. Мен байқағаным, бұның 422, 414, мен қырлы жерлер. Над уровнем моря дейді ғой. Мынау граница, мына границамен жағалап жүріп отыр. Мына жерде Хлеборобный деген, Полтавка, Покровка, Чапаевка деген жерлер бар. Студенческий деген жеріміз. Мына Студенческий судың бәрі көбінесе мына Родниковкадан аққан судың бәрі мына Студенческийге келіп, Студенческийдің суына құяды. Бұл су барып орға құяды. Студенческий жағалап сай жүріп жатыр. Сайдың соның ар жақ беті Россия, бер жақ беті Қазақстан болып есептеледі. Сайдың сай. Мына жерде көбінесе аңның жүретін жері Османда. Османда болады, мына Мандарда болады, мына Буртиян айналасында, мына Қазар етіп келген төмен қарта түсетін Алдыда болады. Османдарда
көбісінде Османдарда косулялар болады. Буртян айналасы Османдарда мына жерде полялар бар. Мына полялардың жиектерінде, мына таулардың баурайларында талдар өсіп жатыр. Сол талдардың арасында болады, загон жасасаңыз болады. Бұл жерде аңның неге көптілігі, потому что мына Россия жақ беті бұл резервный фонд деп айтылады. Бұл жерде аңның нағыз демалатын жері, бұл жерде охота атқызбайды, охота жасатпайды, резервный фонд деп айтылады. А бізде де бар резервный фонд, бірақ та ол Каргалинскийдің территориясында. Мына жерде бір кармашка аппендицит бар, оған отдельный видео снимать етеміз. Вот сол кезде мен сізге түсіндіріп тағы да айтып өткіземін. Мына Хазаритовка деген жер. Хазаритовкаге да грейдер жол келеді. Ол жол қайдан шығады? Ол Березовка, міне Березовкаде міне Петропавловка, міне Орске кететін тас жол. Мына жерден Петропавловкаге өтіп кетесіз. Қарғалының үстіменен көпір бар. Мына жерде көпірден өтіп кеткеннен кейін мына жағында міне грейдер жол басталады. Березовка, Хазаретовка деген жерлер бар. Новопокровский ме, осы арада міне Березовка территория. Бұлардың көбісі қырдың үстімен бекітіледі, границалардың көбісі. Петропавловкаге жетер жетпес, кейін қарта кетіп қалады. Мынау Родниковке кететін тас жол. Соны тоже қырдың үстіменен. Қырдың үстімен кетеді бұл жердің бәрі. Көріп тұрсыздар, қырдың үстімен кетеді да, мына Қорайлыға келіп қайттан қосыла қояды. Мынау елек ағып атқан, Қорайлының қасында елек деген су. Мына сулардың бәрі Бұтақ деген жер бар мына жерде. Сол Бұтаққа келіп құяды. Көріп тұрсыздар ғой, Так, не айтқым келеді бұл жерде? Бұл жерде жақсы аң шаруашылық жасайтын жерлері бар. Біздер соңғы рет осы Буртян айналасынан Тетерев көрдік. Тетерев ататын болсаңыздар, осы арадан Тетеревтер көрдік, қызықтап кеттік, тамашалап. Косулялар бар Османдарда. Мына жерлерде бар, мына таудың ылдиларында бар, мына жерлерде. Сосын көбінесе мына ылдиларда, мына Родниковкадан шығып, тіке Буртян үстімен өтіп Студенскийге баруға болады. Османдарда бар. Тетеревта бар, Косуляда бар. Мына маңдарда лосьтар болды ертеректе, қазір бар жоғын білмедім оны. Мына жерде Жамбыл деген жер бар. Осы Жамбыл жағаласаңыздар да бар. Суроктың территориясы Османдардан басталатын территория. Суроктың территориясы Османдардан міне. Сурок негірім биіктеу жүр ғой, 350-ден жоғары болса, вот сол жерлерде көбінесе сурок орналасады. Нағыз актуальный температура. Над уровнем моря дейміз де енді. Ол 300-дікте болмайды, например, 200 өзінің определенный альтитудасы бар, сол альтитудада мына суроктар орналасқан көбінесе. 350-ден, менің есеп бойынша 350-ден биіктеу жерлер болса, негірім салқын болады. Сосын көбінесе мына қар боя жақта көп кешейін тұрады. Бізде Ақтөбеде еріп кеткен жағдайда 323, міне осыларда қар еріп кеткен жағдайда мына жақта қарлар тұрады әлі күнге шейін. Қары қалың, негірім шамалы салқындау болып келеді. Биіктік жерде орналасқасын. Айтқым келген сол. Сосын Османдарда бір көпірі бар. Көпір, плотина бар, балығы бар, карайсы бар. Мына жерлерде мына үйрек ататын жерлері бар. Мына жерлерде үйрек атуға болады. Жақсы жерлер. Здравствуйте, наши подписчики нашего канала. Так, коротко, приписное охотничье хозяйство Родниковское. Можем рассказать о себе, как туда можно... приписное охотничье хозяйство Родниковское, он с поселка с Родниковка, и отсюда находилась сама преобразовался приписное охотничье хозяйство Родниковское. Родниковское мы выезжаем с кирпичного моста, не доезжая от поворота Акжар. Вот здесь об Акжар не уходим, а получается лево уходим. Здесь у нас северный объезд, здесь стоит камера, стоп-линия, здесь камера работает всегда, постоянно. Вот с Родниковки можно в Студенский добраться, там песчаная дорога есть. Студенский, где у нас Студенский? А вот он Студенский. Вот Студенского вот есть насыпная дорога, не асфальтированная, насыпная, просто грейдер идет. Вот можно в Мартук попасть. Если весной хотите добраться в Студенский, желательно добираются вот так, а отсюда уже балки не пускают, прохода нет уже, вода поднимется.
Ну, как можно границу сейчас покажу. Вот это черная у нас идет, это железная дорога, вот рядом коричневая, это асфальтированная дорога. Вот мы доезжаем до Курайлы, с Курайлы правая сторона получается это Родниковское приписно-охотничье хозяйство. Харатугай, вот получается железка, железкой с правой стороны получается полностью приписно-охотничье хозяйство Родниковское. Здесь Мартук, вот с Мартука вот дороги уходят, Байтурсай, вот в сторону Андреевки тоже. Вознесенко тоже дороги уходят. Вот здесь у нас Айсан. Здесь, когда будете охотиться, будьте осторожны. Всегда при себе иметь удостоверение личности или паспорт, и все документы, потому что пограничная зона всегда проверяют там. Ну, как бы здесь пограничная зона, всегда останавливают, всегда проверяют. Вот эта вот основная карта, территория, она идет по хребету. Здесь как бы граница с Россией идет, она идет все по высоте, по горной местности уходит. Граница как бы начерчена, как бы по... Вот она идет полностью, можете посмотреть. Здесь вот Чапаевка, с Чапаевка раньше здесь плотность лосей много было, сейчас как бы не видел я в последнее время. Вот студенческая, вот она студенческая, вот это все русло, она уходит как бы студенческая, вот студенческий, потом вот она соединяется, вот потом уходит в эту Ворь. Вот идет Хазаретовка, вот с этой стороны России, здесь как бы резервный фонд, они здесь не охотятся, здесь как бы размножается плотность дичи. Ну, в этих местах вот плотность дичи очень хорошая идет. Вот Хазаретовка, вот студенческий, вот со студенческого можно вот выехать по горам, здесь идет балка, вот правая сторона получается он Российская Федерация, с левой стороны казахстанская. Вот она уходит, вот здесь у нас получается аппендицит, в этом вот аппендиците вот плотность хорошо всегда за счет резервного фонда Российской Федерации, как бы резервный фонд. Косуля здесь есть, волк есть, здесь есть лось, бывает, нет, попадается. Тетерев есть, сурок есть, сурок. Я вот сурка замечаю, они вот 350 над уровнем моря, они вот в этих местах находятся. И меньше 350 он как бы фауна не позволяет, кормовая база. Уже как бы теплее, ниже 350 над уровнем моря, он как бы сурок не находился, а вот выше 30-50 над уровнем моря, вот уже как бы сурок вот здесь уже находится. Здесь у нас Новопокровская вот идет, она как бы вниз, вот Березовка. Ну, в Березовку тоже можно попасть здесь через Полтавку. Вот Орская трасса, Полтавку, мост проезжаете. Петропавловка, с Петропавловки вот у нас уходит дорога, вот Березовка, с Березовки, вот Хазаретовка тоже не асфальтированная дорога, но насыпная дорога, это как бы гридер идет, можно добраться. Вот эти вот карты, они вот границы, он идет по горной местности, основном идет. Петропавловка, вот не доходя Петропавловки, он обратно уходит. Здесь вот пересекается, здесь 370 вот идет над уровнем моря. Вот опять Курайля. Ну, что здесь могу сказать? Ну, здесь снег в основном здесь задерживается, здесь над уровнем моря, за счет этого как бы весна наступает позже, чем у нас в наших территориях. Здесь вот сурок территория, вот здесь вот начинается не прям с Родниковки начинается, он где-то начинается вот в этих местах. Вот 350 в этих местах вот сурок. Буртя, вот сурок уже начинается, вот Буртя есть. Здесь вот Мартукская область, в этих местах тоже есть. Вот на этих хребетах есть. Вот здесь я не видел, чтобы сурка было. Вот здесь вот я видел, вот здесь в этих местах есть. Ну, сурок здесь маленький, здесь вот сурок, здесь крупный идет. Вот Жамбыл, вот с Жамбыла, вот эта территория уже начинается сурка. Ну, если вы взяли на косулю путевку, здесь можете, здесь вот поля, сторону Студенческая, Сальниковская, когда едете, вот в этих вот местах есть косуля, всегда есть наличие. Вот эти балки, вот это хребет, вот по хребетам березовые рощи растут, вот здесь можете поохотиться, здесь можете поохотиться, в этих местах косуля есть.
Ну, если на Тетерев вас интересует, Тетерев, вот на этом русле я последний раз замечал стайки, 2-3 стайки я замечал. Здесь они как пасутся. В этих местах тоже есть Тетерев. В этих местах есть Тетерев. И основная плотность Тетерева в этих местах. Вот Чапаевка, Полтавка. Вот такие вот. Если есть какие-нибудь вопросы, обращайтесь. Ах, тебе охота, магазин у нас все для рыбалки, охоты.